Ассаламу алейкум. Жасылатова телеканалында Каралпастан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда Алишер Алымжанов. Тәсілеп бүгінгі бағдарламамыздан орын алған хабархан жаңалықтарын қысқаша мазмұнымен танысын. Шуманай районы әкімі мектеп бітірушілерімен ұшырасты. Еліқала районында өткелген көшпелі қабылдаудан даярланған репортаж. Офицерлер спорт жарысында өзара күш сынасты. Дүния жүзі жаңалықтары. Енді сіздерге міне осылар ақында қысқаша мағлұмат беріп өтеміз. Шуманай районы әкімі районда жайласқан Ұлыма орта білім беру мектептерінің биылғы жылғы бітірушілерімен ұшырасып, барлық пәндерден айрықша бағаларға оқып, жұмақлаушы ұмытқанларды табыса тапсырған жастарға алтын һәм күміс медалларын тапсырды. Дәстүрлі хабарымыз міне осы ақында. Ұшырасуға Шуманай районы әкімі Әділбек Әметов, әкім орынбасары, сектор басшылары һәм мектеп директорлары, сондай-ақ бітіруші жастардың ата-аналары қатынасты. Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 2019 жыл 22 февральдағы Ұлыма орта білім беру мекемелері һәм академиялық лицейлердің қабілетті бітірушілерін алтын һәм күміс медальдар менен сыйлықтау тәртібі хақындағы реженің орындалуын тәмелеу нәзерде тұтылған. Міне бүгін күміс медаль менен сыйлықтанып отырмын. Бұл үшін ең бірінші нәубетте мені қолдап-қуаттап тұрған ата-анама үлкен рахметімді білдіремін. Һәм мені күміс медальға лайық деп көрген Шуманай әкімшілігіне, һәм әлбетте өзімнің мектептегі ұстаздарыма, һәм мектеп директоры Замира апа Аланиязоваға үлкен рахметімді білдіремін. Міне мен шетелге оқуға тапсырып отырмын. Оқуға кіріп, өзімнің халқыма, отаныма қызметімді көрсетуге әрекет етемін. Мағлұмат үшін 2023-2024 оқу жылында Шуманай районлық мектепке шекемгі һәм мектеп білімдендіру бөліміне қарасты Ұлыма орта білім беру мектептерін жәмі 312 оқушы біткермекте. Ләжді 6 оқушы алтын, 9 оқушы гүміз. Сондая қанегелестірілген білімлендіру мекемелер агентлігіне қарасылы Шуманай районлық қанегелестірілген мектебінен бір оқушы алтын медаллар менен сыйлықланды. Алтын медал алған оқушыларды жетеуі райондан жеті оқушы алған болса, соны екеуі біздің мектептен, 33 салы орта мектептен екі оқушы бұлар. Менің оқушыларым Маратова Гүлназ, һәм Дүйсенбаева Нұрзадалар болып есепланады. Бұл оқушылар өзлерінің зерекілігі, білімлігі менен көзге түседі. Һәм әр қайсында ең қуанарлысы, олардың әр қайсында екіден сертификатларға ие. Яғни шет тілдері һәм қарақалпақ тілі тарих пәнінен сертификатларға ие. Мен бұл оқушыларды келешекте жақын күндерде бюджет болып оқуға кіріп, халқын, ата-анасын, ұстазларын қуантады деген үміттемін. Қаралпастан Республикасы қорларының сотқу системасы тарауында нәтижелі жұмыс алып бару һәм оларға шариат жарату мақсатында Өзбекстан Республикасы жоғарғы соты басылығының орынбасары басшылығындағы үш ұтопар қатынасуында көшпелі қабылдаушы ұйымдастырылды. Дәуеттегі хабарымыз міне осы ақында. Еліқала районында өткелген қабылдауда Еліқала, Төрткөл, Беруни районларынан келген 60-қа жақын бұқараларының бұқаралық һәм экономикалық мәселелер бойынша мұражатлары тыңланды. 26 бұқараға сол орынның өзінде құқық түсіндіру жұмыслары алып барылдан 28 бұқараның мұражатлары үйреніп шығылды. Сондай-ақ қабылдау дауамында пробация есабында жаза мүддетлерін өтеп отырған бұқараларының мұражатлары да көріп шығылып, районлық ішкі істер бөлімі бастығы тарапынан келген ілтимасамалары ашық көшпелі сот мәжілісінде көріп шығылды һәм 24 бұқараның өтей алмаған жаза мүддетлері шартлысына алмастырылды. Мамаларымыз үшін, хүжет нелеріміз үшін келген едік, хәммәсін хал қылып берішті. Шүнче пайтан бері қиналып жүрген едік, 5 минуттың ішінде хәммәсін хал қылып берішті. Кәтті рахмат. 2024 жыл 1 февраль күні мені асас сұраушы іштен бошатты. Кейін мен бүйіріне түмен фұқарлық ішлері бойынша өз әрізем бердім. Бұл әріземі 5 апрель күні қанықтырды. Яғни 5 апрель күні мені қайттан өз лауазымы тікіліп берді. Азыры күнде өз қалиятында іштеп келмақтымын, және Бостан мақадасы ешілер елекісі лауазымы ішілмақтымын. Бұның үшін Өзбекстан Республикасы Али Судыға өз міннәрдарчығын білдіремен бә бұл шаншыны ақылымен де бәді беремен. Мұражатларының 28-і сол орының өзінде ұналыны шешімін тапқан болса, әрі мұражатларды білдірген пұқараларға түсінік жұмыслар алып барылды. Уақыт алап етілетін мұражатларды шешу бойынша жауапкерлерге тапсырма беріліп, сот басшылары тарапынан бұл жұмыстардың орындалуы да қадағалауға алынды. Рахбарият тарапынан бұндай сайлау қабылдарын өткізудің асаси мақсат мана шу ұзақ hududlarda yashaydigan, ayniqsa qishloq ovullarda yashaydigan fuqarolarning sud huquq sohasi bo'yichagi muammolariga yordam berish, ularni uzoq joylarga, masalan Toshkent shahriga yoki Nukus shahriga borib, ovoray sarson bo'lib yurishlari va ularning vaqtini tejash, bu bo'yicha qilinadigan sarf xarajatlarning oldini olish maqsadida aynan shu fuqarolar yashaydigan mahallaga kelib, shu yerning o'zida ularning har qanday muammosiga yordam berish va mana shu yerning o'zida
ularning yechimini topib, imkon qadar ijobiy hal qilib berishdan iborat. Бағдарламамызды давам етеміз. Арқабатсы әскери округының әскери қызметкерлері ортасында округ әскерлері командирі көбігі үшін жарыс өркемлестірілді. Сөз қабашымызға. Саламат бәсекі орталығын тәмейлеу, спорттың мини-футбол түрін қалабаластыру қан белсенді топарларды қошаметлеу мақсетінде күшілі тартысыларға бай түрде өткерілген жарыс тауымында әскери округтың 10 ең алдыңғы топарлары күшін асып жеңімпаздық үшін қарекет етті. Айтып өтуіміз керек, физикалық таярлық қам спорт, заманауи армия жауынгер таярлығының тикары, ажыралмас бөлігі болып, әскери қызметкерлерді күшілі шыдам, жігер қам лидерлік қабілеттерін қалыптастыруда ахметлі орын тұтады. Олардың саламат қам денсаулығының жақсы болуын да тәмейлейді. Осы тәрептен армияда түрлі спорт жарыслары, белесу қам чемпионатлар өткеріліп, спорт түрлерін қалыбаластыруға үлкен ытыбар беріледі. Әскери округта өткерілген қарбір ойында командалардың күшілі таярлығы, тәжіребелері көрсетілді. Топарлардың қарбір ағзасы өз командасын қорғау үшін бар күшін аянбай іске салды. Қарбір қатнасушы физикалық ымқанатларын ұнам етіп, жеңімпазды үшін күресті. Жеңімпаз команда Арқабас әскери округ әскерлері командирінің көбігіменен сейлықланып, Қорғану министерлігі басқышына жолданбаны қолға кіргізді. Жеңімпаз командалар көбік, медал қам құрмет жарлықлары менен сыйлықланды. Бағдарламамызда жаһан майданында жүз беріп отырған хабар һәм жаңалықтар менен дауам етеміз. Пакистанда соңғы аптеде анамал ысылық себебі дүниеден өткендердің саны 600-ге жеткен. Бұл ақында Пакистан денсаулықты сақтау бірлестіктері жариялаған. Сөз хабаршымызға. Мағлұматтарға қарағанда, Пакистанда жұда ысы жағдай һәм магнит бораларының тұрақлы бақылану ақыбетінде саламатлық машқаларына дөз келіп, дүниеден өтіп атырғаларының саны көбейген. Соңғы 6 күннің өзінде 568 өлім жағдайы тізімге алынған. Бұнда ең көп жағдайлар мемлекет құбыласында, Карачи қаласында бақыланған. Қала емінауханасында кемінде күніне 30-40 дүниеден өту жағдайы анықланған. Пакистан құбыласында қазірде күлік орташа температура Цельсий шкаласы бойынша 40 градустан пәске түспей атырғаны айтылған. Ысылық ұруынан шағым етіп атырған науқастардың дерлік көпшілігі 60 жастан жоғары шақсары есапланады. Науқастарда тикарынан құсу, диария қам жоғары температура сияқлы жағдайлар бақыланған. Зертлеушілер жүді ысына ықлым өзгеруменен бақалаған. Осы ыса хауа массалар және бір хапте дауым етуі айтылған. Соныңменен бірге июн айының басында басқа бір құрамалы машқала, мұғдардан аслам жауын жауыдан ескертілген. Жылық мұғдардан 60%-ке көбірек жауын жауы жағдайы су тасқаларына себеп болуы мүмкін. Осыменен бүгінгі бағдарламамыз өз жобағына жетті. Дұққа тәмі туа үшін рахмет, қош сау саламат болын. Бізден зоқласпаң.